Жұмыссыз ауыл тұрғындары мемлекет назарында екі қолға бір күрек таппай сергелденге түскендердің еңбек өтілі емес бизнес жоспарына сұраныс бар. Енді өз кәсібімді ашсам деп армандап қана қоймай, оны жүзеге асыруға мүмкіндік туды. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасына енгізілген тың бағыттардың бірі осы. Бірінші бағыт ол жаңа инфраструктура, елді мекендердегі ауылдарды дамыту. Екінші бағытымыз бұл ауылдағы кәсіпкерлікті дамыту. Бүгінгі күнге жаңағы 30 миллион теңге жыл басынан бері 12 адамға шағын несие берілді. Ол мына ауылға осы қаламызға қарасты Благодар, Қарғалы, Қорайлы, Жаңақоныс және Сазды округіне қарасты. Кәсіпкерлігін кеңейту мақсатында монша ашып жатыр, тігін цехын ашып жатыр, кулинарный дейді ғой, тәттігерлік иә цехтің ашып жатыр. Жұмыссызбын деп енжарлық танытпай тың идеяларына ерік бергендер ұтады. Үміткерлер міндетті түрде ауыл тұрғыны болу керек. Егер бағдарлама талабына сай болса, курстарда оқиды. 30 миллион теңге көлемде шағын несие алып үлгерген бірқатар кәсіпкерлер өз істерін бастап халыққа қызмет етуге кірісіп те кеткен. Жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 бағдарламасының тағы бір тармағы жастардың еңбек тәжірибесіне жол ашу. Қазіргі таңда жыл басынан бері 575 түлек жіберілді. Бір ерекшелігі осы жаңағы жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасын тек қана ағымдағы жылы бітірген түлектерді ғана бақыттай аламыз 29 жасқа дейінгі биылғы түлектерді. Бізде қазір енді көбінесе орталыққа жолығады, ол өздеріңізге белгілі заңгер, экономистер, ал бірақ қазіргі технолог мамандықтарға сұраныстар бар. Жастар тәжірибесі уақытша жұмыс орындарын құру арқылы ұйымдастырылады дейді мамандар. Түлектерге бастапқы алған мамандығы бойынша жұмыс тәжірибесін жинақтауға мүмкіндік мол. Оған жалақы да төленеді. Талапкерлердің жастар практикасына қатысу мерзімі 12 ай. Қалалық жұмыспен қамту орталығына жұмыссыз ретінде тіркелген күннен бастап түлектердің құжаты қабылдана береді. Әлия Басқараева, Александр Лединовсков, Тәулік.